Қандай нәрсе қанша алсан да азаймайды? Білім, нан, су, ақша. Білім ғой? Білім дұрыс. Наоборот, көбейеді ғой? Көбейеді. Алған сайын көбейеді. Все, хорошо, жақсы. Әлемдегі ең үлкен көл ауданы бойынша қайсы? Ауданы бойынша айту керек па? Арал теңізі, Байкал, Каспий теңізі или Өлі теңізі? Байкал. Байкал ең тереңі бар, ең... Қалғандар теңіз деп тұр ғой, енді Каспий ол. Арал теңізі, Байкал теңізі, Түсінбе, ең үлкен көл ауданы бойынша, бірақ жауаптарында не? Теңіздерді айтып отыр. Каспий емес пе? Негізі көл, бірақ теңіз деп айтылатын. Дұрыс. Молодец. Сіздің қолыңызға сайын, сіз мектепте оқыған сияқтысыз. Әлемдегі ең жылдам жануар қайсысы? Калибр. Барыс, гепард, тұлпар, арыстан. Гепард. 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 Негізі жерде жүретін жануардан гепард. Гепард дұрыс, молодец. Әлемдегі ең терең мұхит шұңғымасы қайсы? Марианская впадина. Все, хорошо. Даже варианттарын айтқан уже білдім. Жақсы. Әлем бойынша ең ыстық мемлекет қайсы? Мемлекетті? Варианттары ол ма? Варианттар. Бірінші Канада, екінші Кувейт, үшінші Камерун, төртінші Алжир. Осының біреуі ең ыстық. Вроде как Кувейт самый близкий к Саудовской Аравии дейтін тоже жанып тұрған жоқ қой. Камерун ба? Камерун деп ойлап отырмын. Камерун. Ну да? Камерун дейді. Жауап. Иә, Камерун. Давай онда. Камерун. Иә. Қатемәне. Насрат қойғанда ең басында бейбарыс не деді? Кувейт. Айттым ғой, қарастырайықшы деп саған. Сен Кувейт жатпайды дегенсің, мен саған сүйдім ғой. Бейбарыс біршама факт айтты да, менің сендер Кувейт дейсіздер, Камерун деді.